Сәлем достар, бүгін осындай керемет жұмыртқа бөлек дайындаймыз. Бұл өзбек ұлтының асханасындағы тамақтардың бірі. Өте дәмді, тойымды тағамдардың бірі. Менің видеом ұнап жатса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Ең алдыменен қамырымызды илеп аламыз. Қамырымыз қатты қамыр болу керек, яғни еттің қамырындай. Жұмсақ болса езіліп кетуі мүмкін, сондықтан да қатты қылып илейміз қамырымызды. Міне қамырымыз осындай болады. Енді тындырып алып қоямыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Ең алдыменен жұмыртқамызды, тұзымызды, сүтімізді және де сұйық майымызды құйып, жақсылап барлығын араластырып аламыз. Негізі начинкасына жуада қуырып салады. Оны өзіңіз білесіз. Ал оригинал рецебінде ештеңе салмайды. Мінекей қамырымыз тынды, екіге бөліп алып, енді жаямыз. Қатты жұқа қылып та жаймаймыз, қатты қалың қылып та жаймаймыз. Жұқа қылсақ, жұмыртқамыз ағып кетуі мүмкін. Міне осындай дөңгелек формада қиып аламыз және түйіп шығамыз. Кішкене бір шетінен ашық қалдырамыз. Қатты түйеміз, өйткені жарылып кетуі мүмкін. Осылай түйіп шығамыз. Мен алдын ала газге су қойып қойғам. Сіздерде қамыр илеместен бұрын су қойып қойсаңыздар болады. Міне осылай түйіп шықтым бәрін. Енді пісіріп аламыз. Міне осылай барлығының ішіне құйып пісіріп аламыз. Піскен кезде өзі қамыр бетіне осылай болып шығады. Өте дәмді болады. Менде бір бөлігі жарылып кетті, ол ештеңе етпейді. Өте дәмді, тойымды тамақтардың бірі. Жасап көріңіздер, үй ішілеріңізді қуантыңыздар. Дайын болды. Қаймақпен немесе айранмен ұсынсаңыздар болады. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.